Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар? Десаттарыңыз үйшамыр есенбі. Бүгін сіздермен кезекті тікелей эфир. Тақырып өздеріңізді білесіздер, кезекті ақша заңы жайлы айтатын боламыз. Бүгін бізде қандай ақша заңы? Нөмір 6 ақша заңы қаржылық жоспар құру. Яғни ақша қаржылық жоспарды жақсы көреді. Жалпы қаржылық жоспар дегеніміз не? Қаржылық жоспарды құру үшін нені ескеру керек? Қалай құрылады? Не жазамыз? Не бәле ол деген сұрақтарыңыз болса, бүгін 10 минут көлемінде ол сұрақтың жауабын айтып беремін сіздерге. Жасылап тұрып, жеті рет өлшеп бір рет кесіп беретіндей деңгейге жеткізуге тырысып беремін. Сіздермен дәл қазір Алмас Ахан, ұстаз психолог, қаржыгер, экономист. Барлықтарыңызға күн қайырлы болсын. Дауысымды 1 мен 10 арасында бағалап жүріңіздер. Жақсы, дауыс жақсы, тамаша, бәрекелді. Тек. Олай болса бастаймыз. Негізі жоспар сағат 3-те болатын. Бірақ белгілі бір себептер болып қалды, сонымен 4-ке қалдырдым. 3-ке үлгермегендіктен менде бүгін 3 адам жеке қабылдауымда болды. 2 адам бетпе-бет, 1 адам телефон арқылы Астана қаласынан хабарласып, үшеуінде үш түрлі мәселе, екеуінде осы ақшаға байланысты блоктар, бір адамда жеке өмір, қарым-қатынасқа байланысты блоктар болды. Сондықтан жеке қабылдауға жазатын болсаңыздар, осы видеоның астына мен сілтеме қалдырып қоямын YouTube каналымда. Сол жерде жеке қабылдауға жазылуға байланысты сілтеме бар, соны бассаңыз, тікелей менің телефоныма түсесіз. Мен сізге толық ақпарат жіберетін боламын. Жақсы. Қазір бір 10 минуттың көлемінде мен кезекті нөмір 6 ақша заңы жайлы айтатын боламын. Бұл қаржылық жоспар. Не үшін ақша жоспары демейміз? Не үшін қаржы жоспар дейміз? Жалпы ақша мен қаржының екеуінің айырмасы бар. Осы ұғып алуымыз керек. Ақша ол айырбас құралы. Айырбас құралы дегеніміз не? Яғни жай ғана қағаз ақша. Мысалы 20 мың теңгені алыңызшы. 20 мың теңгені шығару үшін оған 20 мың теңге құндылық кеткен жоқ. Оған ары кетсе бір 1000 теңге немесе 2000 теңге құндылық кетті. Бірақ ол 20 мың теңгенің рөлін атқарып отыр. Яғни 20 мың теңгеге сәйкес сіз зат айырбастай аласыз. Түсініңіз ба? 20 мың теңгенің көлемінде сіз 20 мың теңгені 20 мың теңгеге сәйкес затқа айырбастай аласыз деген сөз. Сондықтан жалпы эквивалент құрал дейді ақшаны. Кішкене осы жерде тарихын айтып кетейін. Ең бірінші қағаз ақша бұл 13-ші ғасырдың басында Қытай елінде пайда болған. Оған дейін алтын күміс болған. Алтын күміске дейін ортақ эквивалент атқаратын теңіз жағалауында отыратындар үшін ол маржан болған. Ал мынау таулы аймақтарда ол қымбат аңның терісі болған. Ал мынау егіншілік жерлерде күріш болған. Яғни бір зат бірнеше затқа айырбастай алатындай мүмкіндікке ие болған. Түсіндіңіз ба? Оған дейін бартер болған. То есть мен саған бір қой беремін, сен маған бір қап ұн бересің деген секілді бартер болған. Жалпы айырбастау бұл бартерден басталады. Ол неше ғасырлар алдын пайда болған. Одан кейін ортақ эквивалент, жаңа айттым, бір жерде маржан, бір жерде жібек матасы, ал бір жерлерде ол қымбат балықтар да болған тіпті. Мысалы, икра дейміз, бізде қазір икра дейді ғой, бірақ ол кезде балықтар болған кәдімгідей. Ал
Одан кейін жаймен-жаймен тиын, тиындар пайда болды. Күміс, алтын, теңгелер. Оны динар дейміз мысалды, динар. Одан кейін қағаз ақша пайда болды. Одан кейін электронды ақшалар пайда болды. Түсіндіңіз бе? Ең соңы қазір типа биткоин деп атыр ғой. Бірақ оның уақыты, білесіздер, ұзаққа барған жоқ. Дегенмен де, қазір ең көп көлемде таралған бұл кәдімгі қағаз ақша. Қағаз ақша. Енді ақшаның негізгі мақсаты ол айырбас құралы. Жалпы бірнеше қызметтері бар. Соның ең маңызды біз қолданатын қызметі ол айырбас құралын қолданамыз. Айырбас ретінде қолданамыз. Енді ақша қай уақытта қаржыға өтеді? Ақша, егер сіз белгілі бір көлемде ақшаны жинасаңыз, иә? Мысалы, сіз мақсат қойдыңыз, мен 500 мың теңге жинаймын деп. Және сол 500 мың теңгеге, 500 мың теңгеге бір күшті бір телефон аламын деп жинай бастасаңыз, иә? Мысалы, Samsung S15 немесе iPhone X20, иә? Сіз соны аламын деп жинап жатсыз, сол кезде ол қаржыға айналады. Яғни ақшаның мақсаты пайда болды. Қысқаша сөз айтқанда, мақсатты қолданатын ақша жиынтығын біз қаржы дейміз. Түсіндіңіз бе? Сондықтан да біз ақшалай жоспар құру, немесе ақша жоспарын құру демейміз, біз қаржылық жоспар құру дейміз. Яғни жоспарды не үшін құрамыз? Белгілі бір ақшаны мақсатта қолдану үшін. Түсіндіре алдым ба? Әлі түсінбедіңіздер ме? Кім түсінді плюс қойыңыздар, кім түсінбеді минус қойыңыздар. Түсінбегеніңіздер қайттан қарап шығыңыздар, кішкене міндет түрде конспект жасап отырыңыз өзіңіздің дептеріңізге. Ақша мен қаржының қысқаша айтқанда айырмашылығы осында. Елестетіңіз, мысалы, сіздің үйіңізде екі чемодан ақша тұр, бірақ оны қайда қолданатынын білмейсіз. Ол кезде ол қаржы болмайды, ол бос ақша болады. А қай уақытта сіз сол екі чемоданды мен мына жаққа инвестициялаймын, немесе мен мына жаққа саламын, немесе мен мына жаққа жаңағыдай мынандай активтерге саламын деп ниет қыласыз, сол сәттен бастап ол ақша бос ақша қаржыға айналады. Қаржы ол мақсатты қолданатын ақшалар жиынтығы. Яғни белгілі бір деңгейде капиталға айналады деген сөз. А капитал дегеніміз өзінің өсетін құн. Өзінің өсетін құн дегеніміз, сіз ақшаны бір нәрсеге саласыз, ол құн жоғалтпайды, керісінше сізге пайда әкеліп отырады. Мысалы не алсақ болады? Өзінің құнын жоғалтпайтын қандай дүниелер бар, қандай заттар бар? Доллар, қазір долларды алыңыз. Осыдан 2 жыл алдын доллардың құны қанша еді, қазір қанша болды? Егер сіз осыдан 2 жыл алдын теңгені долларға айырбастаған болсаңыз, онда ол сізге актив болады. Түсіндіңіз бе? 2 жылдан кейін, 3 жылдан кейін актив бола береді. Неге? Өйткені доллардың құны өсіп жатыр. Алдында 100 долларыңыз 150 1000 долларыңыз 150 мың теңге болған болса, қазір 1000 долларыңыз қанша? 380 мың теңге, иә? Қазір 386 мың болды. Тіпті 400 мыңға жетеді. Яғни 150 мыңнан 400 мыңға көтерілді. Қарап отырсаңыз, 250 мың теңге сізге пайда әкеп жатыр, былайша айтқанда да. Бұл актив дейді, бұл капитал дейді, өзіңіздің құн. Ал егер сіз ол ақшаны, мысалы, көлікке салсаңыз, көлік сатып алсаңыз, ол көліктің құны жаймен-жаймен төмендей береді. Мысалы, су жаңа Hyundai Accent сатып алыңыз қазір, оны 2 жылдан кейін сол сатып алған баға сатып алмайсыз. Міндет түрде 1 миллион, 2 миллион түсіріп бересіз. Неге? Өйткені ол құнын жоғалтты, өзінің құнын жоғалтып жатыр. Ал капитал ол керісінше өседі деген сөз. Ол қалай? Егер сіз сатып алған ақшаны, көлікті, Hyundai Accent-ті мысалы, арендаға берсеңіз, немесе бір компанияға үстінен бағасын қосып, рассрочкіге сатсаңыз, бір адамға сатсаңыз, онда ол сізге ерте ме кеш пе 5 миллион емес 7 миллион ақша келеді. Яғни ол капиталсыз үшін. Түсінікті ғой, иә?
егер сізге пайда әкелмесе, ол қаржы емес, ол капитал емес. Егер сізге пайда әкелетін болса ол ақша, онда ол капитал, немесе қаржы, немесе актив. Жақсы. Енді қалай біз қаржылық жоспарды құрамыз? Бұның барлығы теория, достар. Егер бұны өмірде қолдансаңыздар, практикаға айналдыра білсеңіздер, сіздерге пайдасы тиеді. Ал практикаға айналдыра алмасаңыздар, онда марафонға қатысыңыздар, ол жерде практикамен сасыздар, немесе фокус тренингіне қатысыңыздар. Алдымызда 11 тамызда болады, Құрбан айттың бірінші күні. Төменде нөмірге жазсаңыздар болады. Немесе осы видеоның астында сілтемелер болады, соған шертсеңіз айтамыз. Сонымен жазып алыңыздар, қаржылық жоспар жасаудың ең бірінші қадамы, бірінші қадам. Болашақ табысыңды анықтамағанша, сіз қаржылық жоспар жасай алмайсыз. Қалай? Солай. Өйткені, сіз нақты цифрды білуіңіз керек. Бір айдан кейін, жарты жылдан кейін, бір жылдан кейін, мысалға алайық та, сіз айлық табысыңыз қанша болған қалайсыз. Жай ғана. Мысалы, дәл қазір айлық табысыңыз қанша? Қарапайым соны 2 есеге көбейтіңіз. Бұл сіздің болашақ табысыңыз болсын. 100 мың тауып жатқан болсаңыз, 200 мың деп жазыңыз. 200 мың тауып жатқан болсаңыз, 400 мың деп жазыңыз. 400 мың деп тауып жатқан болсаңыз, 800 мың теңге жазыңыз. Қан жазсаңыздар болады, дәл қазір осы жерге өзіңіздің айлық табысыңызды 2 көбейтіп, дәл қазір жазып шығыңыз. Сол сіздің болашақ табысыңыз анықтаған болып есептейік. Әзірге. Мысал ретінде. Сіздің болашақ табысыңыз, мысалы, 400 мың. Қазір 200 мың, болашақта 400 мың тапқыңыз келеді. Жаздық қой. Жаздық. Бұл бірінші қадам. Өте қарапайым. Мен сіздерге өте қарапайым үйретіп беремін. Шындықта бұл қиын нәрсе жоқ. Бірақ ең басты жасау керек. Жасағандағы сізге пайдасы келеді. Так, 200 мың, 200 мың, 300 мың, 150 мың. Бәрекелді. Алла берекесін берсін. Бұл әзірге біздің болашақ табысымыз деп есептейміз. Бұл бірінші қадам. Енді келесі екінші қадам. Екінші қадам ол маған не үшін қажет? Ол маған не үшін қажет? 600 мың, 120 мың, 400 мың, тамаша. Енді өзіңізге келесі екінші қадам жазасыз. Мысалы, 200 мың деп жазыңыз, 200 мың маған не үшін қажет? 500 мың мына шырлатыр, маған не үшін қажет? 300 мың маған не үшін қажет? 155 мың маған не үшін қажет? 200 мың маған не үшін қажет? Әрқайсыңыз өзіңіз сол сұрақты қойыңыз. Мысалы, алмас ретінде айтайын, алмас саған мысалы, мерде қанша? 400 мың ба? 400 мың саған не үшін қажет? Сұңыз ба? Сіз елестетіңіз, сіз уже 400 мың теңге тауып жатырсыз. Сіз оны не жатқа жұмсайсыз? Сіз оны бос ақша ретінде қолданасыз ба? Яғни пассивке қолданасыз ба, әлде активке қолданасыз ба? Яғни ақша әкелетін нәрсеге жұмсайсыз ба, әлде ақша әкелмейтін нәрсеге жұмсайсыз ба? Соларды сіз жазып шығуыңыз керек. Мысалы, 400 мың, 400 мың 20 мың теңгесін мен жолға жұмсайын, 20 мың теңгесін азық түлікке жұмсаймын, 20 мың теңгесін коммуналдық қызметке жұмсаймын, та қандай бар? Интернетке 3 мың теңге жұмсаймын, сыйлықтарға жалпы тойы бар, анау бар, мынау бар, 20 мың теңге жұмсаймын, 10 мың теңгесін қайырымдылыққа жұмсаймын, 50 мың теңгесін болашағыма жинаймын деп әрбір тиын тебеніне дейін есептеп қойыңыз керек. Болашақ табысыңызды. Сол кезде сіздің миыңызда жаңа нейрондық жолдар пайда болады. Бұл бір. Екінші, сіздің түйсігіңіз түсінеді. Алмас өзіне 400 мың теңгені қайда жұмсайтынын біледі. Сондықтан мен бүгіннен бастап оған 400 мың теңге табыс көздерін ұсынамын. Іздейді, іздей бастайды, процесс басталады. Бұл екінші қадам.
үшінші қадам, оған жеткізуге кедергі бар ма? Яғни жаңағы табысты еселедіңіз ғой, иә? Айлық табысыңызды еселеп жаздыңыз 400 мыңды. Сол 400 мыңға жетуге қандай кедерлер бар менде? Бізде кедерлер бар ма? Бар болса қандай? Деп өзіңізден сұрайсыз. Жалқаулық па? Өсек аяң ба? Ашушаңдық па? Ренжу ма? Білімсіздік па? Әлде әкеге реніш па? Әлде тәкаппарлық па? Білмеймін. Оны сіз өзіңіз түйсігіңізден сұрайсыз. Әр адамның өзінің бір таракандары болады. Сол таракандары жібермейді ана табыс көзіне. 2016 жылы менде сондай таракандар жетеді. 1 миллионға жуық қарызым болды. Көлігімді рассрочкаға алғанмын, ол жанып кетті. Біраз енді қиыншылықтар болды. Әсіресе соның ішінде қаржылық кедергілер мендегі өз өміріме деген жауапкершілікті алмау болып шықты. Бірден бір кедергілер. Өз өміріме деген жауапкершілікті алмау мені үлкен қаражатқа жетуге кедергі болған екен. Түсіндіңіз ба? Сондықтан әр адамның өзінің бір қотыры болады. Кешірім сұрай ма деген? Тараканы болады. Немесе қаржылық блогы болады. Болмауы да мүмкін. Болуы да мүмкін. Сондықтан бұл үшінші нәрсені нақты білу үшін сіздерге интеграция жасайын. Фокус деген тренингке қатысыңыз. Сол тренингте сол үшінші мынау қадамды нақты анықтайсыз. Сізде 400 мың теңге жетуге кедергі бар ма, жоқ па? Егер кедергі болатын болса, онда оны алып тастау керек. Әйтпесе сіз 400 мыңға жетесіз, иә? Жеткеннен кейін қайтадан бұрынғы жағдайға түсіп қаласыз. Неге? Ол кедергі резеңке секілді. Сіз мысалы жүресіз, иә? Ол артыңыздан бүйтіп созылып кете береді. Жүресіз. 400 мыңға жетесіз, иә? Жеткеннен кейін тарс етіп қайтадан тартып қалады өзіне. Қайда кетіп баратсың дейді да? Сенің деңгейің мына 200 мың, одан аспау керексің деп. Кедергі деп айтқан бұл әртүрлі қаржылық блоктар. Ақшалай блоктар. Түсіндіңіз ба? Әркімдер қалай болады. Оны нақты білу үшін сол өткен шақтағы архивтің ақтару керек. Ең алғашқы рет ақша жайлы анаңыз не айтатын еді, әкеңіз не айтатын еді ақша жайлы, олардың эмоциялары қандай еді, соның бәрін біз жұқтырамыз жастайымыздан бастап. Соны тазартқаннан кейін барып, сіз 400 мыңға жетесіз, 200 мыңға түсіп кетпейсіз. Сізде тұрақты түрде ары қарай даму болады. 400 мыңға жеткеннен кейін ары қарай 800 мыңды қою керек. 800 мыңға қойғаннан кейін ары қарай 1,600,000 қою керек. 1,600,000 қойғаннан кейін ары қарай 3,200,000 мыңды қою керек. Сөйтіп жаймен-жаймен әсте-әсте дамып отыру керек. Түсіндіре алдым ба? Жалпы осы үш қадам, достар. Ұзын сөздің қысқасы, бүгінгі нөмір 6-шы ақша заңы бұл қаржылық жоспар құру. Қаржылық жоспар құру үш қадамнан тұрады. Бірінші қадам болашақ табысын анықтау, ол қазіргі табысы екеселеу. Екінші, ол саған не үшін керек, сол еселенген ақша сізге не үшін керек, оны жазып шығуыңыз керек. Тиын-тебене дейін. Үшінші, сол болашақта табатын табысқа жетуге не кедергі бар, қандай кедергілер бар. Жалпы кедергі бар ма? Бар болса, оларды алып тастау керек. Болды. Ешқандай қиыншылық жоқ. Тек қана өзіңіздің жұмыс жасауыңыз керек. Енді рахметтеріңізді айтсаңыздар болады. Мен қабылдауға дайынмын. Дұға жасап қойыңыздар. Өздеріңіздің достарыңызбен бөлісіңіздер. Ағайын туысқандармен бөлісіңіздер. YouTube-қа саламын, YouTube-пен бөлісіңіздер. Қысқаша айтып өтейін өзім жайлы. Алмас Ақын, ұстаз психолог, қаржы экономист. Менің бірінші мамандығым менде қаржы экономист, одан кейін ұстаздық жол, одан кейін психология. Қазір мен ақша психологиясын терең зерттеп жатырмын. Яғни түйсіктегі ақша блоктарды шешу, трансформациялау деген та-та-та басқа. Сондықтан мен фокус деген тренингті, авторлық тренингті құрастырдым. 5 сағаттық тренинг, сол жерде мен осы ақша психологиясын сіздерге егжей-тегжей түсіндіретін боламын. Телеграм каналыма өзімнің ойларымды салып отырамын, сосын видеолардың аудиосын салып отырамын. Жан әлеміне саяхат.
жан әлеміне саяхат деп терсеңіз шығады. Және тосаның онлайн курсым бар. Ол жерде мен түйсікпен жұмыс жасауды үйретемін, яғни механизмді үйретемін сіздерге. Өзіңіздің қарым-қатынас бойынша, отбасы бойынша, қаржы бойынша, жұмыс бойынша, денсаулық бойынша блоктарыңызды анықтап шеше аласыздар. Тосаның онлайн курсы. 90 күндік онлайн курсы. Және YouTube каналым бар, Алмас Ақын деп теріңіз. Ол жерде менде 160-тан астам сабақтарым бар, тегін. Қараңыздар, үйреніңіздер, конспект жазыңыздар. Және міндет түрде бір 10 адамға таратыңыздар. Олар да білсін, көрсін, сіздердің маған жасаған жасақтарыңыз болсын. Сіздердің маған жасаған көмектеріңіз болсын. Өйткені жалғыздың үні шықпайды. Сіздер арқылы мен бүкіл әлемге даусым шығады деп ойлаймын. Өйткені менің үлкен арманым бар, әлемнің ұлы ұстазы болу. Енді сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін. Айтпақшы достар, ертең бізде достық форумы болады. Өзіміздің осы марафоншылар бітірушілерді, марафон қатысушыларының түлектерін және де супер кураторларды осы Алматы қаласына шақырып, екі күндік достық форумы болады. Бірінші күні біз жаңағыдай осы әртүрлі тақырыпта дәріс болады, семинар болады осы Алматыда. 3 сағат болады. Ертең менің YouTube каналымнан көресіздер оны. Ашық вебинар болады. Ол жерде әртүрлі тақырыптарды қарастырамыз. Менің тақырыбым қалай осы жақпен өмір сүру керек. Менің тақырыбым ертең YouTube каналымнан көре аласыздар. Сағат 11 мен 2-нің арасында қалай осы жақпен өмір сүруге болады. Осы тақырыпта айтамын. Сосын тағы да кураторлар, олардың өздерінің тақырыптары болады. Оның біреуі мысалы, қалай табысты көбейтуге болады, қалай өзіңді сезінуге болады деген бе, сондай қызық тақырыптар. Сондықтан қапы қалмаңыздар. Болашақта бұл үлкен форум қыламыз деп отырмыз, оған сіздер де қатыса аласыздар. Әзірге өзіміздің түлектер қатысады. Ал екінші күні тауға шығамыз, тауда медитация жасаймыз, ойындар ойнаймыз. Және нетворкинг болады жалпылығында. Жалпы осы жаңалықтарым. Кеттік, сұрақтарға кетейік. Алмас мырза рахмет, Алла нұр жаусын, биік шыңдардан көреміз. Амин, амин, рахмет. Сол марафонды арзан сатсаң болмай ма, Алмас шын дейді. Бұл негізі өте арзан баға. Бар жоқ 17500 теңге. Сіз 30 күн бойы сабақ аласыз. Сіз бір ақ күн сабақ алмайсыз. Немесе аптасына бір ақ күн сабақ алмайсыз. 30 күн бойы сабақ аласыз. 30 күнге бұл өте арзан баға. Болашақта бұл 100 мыңға жетеді. Айына 100 мың теңге болады. Өйткені құнылық сондай. Әзірге кішкене халық түсінсін, көрсін, дәмін көрсін деп бағасын арзан қылып жатырмыз. Сондықтан арзан кезде қатысыңыз. Рахмет, рахмет. Тілектеріңізге рахмет. Так, рахмет. Алмасымыз саламатсыз ба? Алла разы болсын сізге. Барлық видеоларыңыз керемет көмектеседі. Алла берекесін берсін. Рахмет. Астана қашан келесіз? Жалпы Шымкент, Астана, Ақтау, осы негізгі үш қала ғой, көп аудитория жиналатын. Осы үш қалаға, басқа да қалаларға тренинг өткізуді күз айынан бастаймыз. Күз айынан бастаймыз. Болашақта шетелге өткізуге де ниетіміз бар. Шетелдегі қазақ аудиторияға. Көп рахмет, кеңес берсеңіз. Әмин, әмин. Так, мамаларымыз кішкентай күнімізде бір нәрсе сұрасақ, ашам жоқ. Мені сатып жібер деп көп айтатын еді. Бұл да блок па? Енді қараңыз, енді елестетіңіз, иә? Мысалы, сіз баласыз. Сіз анаңыздан бір ақша сұрайсыз да, бір кәмпит алу үшін, мороженое алу үшін да, бір қатты қарап тұрған нәрсеңізді алу үшін, мама маған бір 100 теңге берші, мен барып мороженое алайын деген кезде ақша жоқ. Мені сатты, ақша ал дейді. Сол кезде баланың санасында, түйсігінде қандай ой пайда болады деп ойлайсыз? Мен өзімнің арманыма қол жеткізбеймін. Не үшін? Анамды сатпау үшін. Сонда мынандай программа пайда болады. Егер мен өзімнің армандаған көлігімді алатын болсам, егер мен өзімнің армандаған телефонымды алатын болсам, онда мен ата-анамды сатқым боламын деп. Көрдіңіз бе қалай пайда болады блоктар? Содан кейін сіз
Атанаңыз сатпау үшін сіз өзіңіздің арманыңызды сатасыз. Осылай, достар. Ол жақсыз емес, жаман да емес. Жай ғана сол блокты шешу керек болды. Атанаңыз сатпай-ақ та қойыңыз, өзіңіздің арманыңызды сатып алыңыз. Так, түйістегі блоктарды қалай шешуге болады? Үшінші жаңа бөлім бұл. Ол фокус деген тренингті үйретеміз. Сол фокус деген тренингке қатысыңыз. Оның видеосы 1 жыл сақталады, достар. Ойын демеңіздер. Ол бұны көре алмасаңыз, келесі күні көре бересіз. Тренинг қанша? Тренинг келіп қатыссаңыз 10.000 теңге, онлайн қатыссаңыз 5.000 теңге. 8-ге дейін жеңілдікпен, 8-ші тамызға дейін жеңілдікпен тіркелесіз. 2.000 теңге жеңілдік. Онлайн 3.000 теңгемен қатысуға болады, офлайн 8.000 теңгемен қатысуға болады. Офлайн орындар шектеулі, 20 адам ғана қабылдаймыз. Сонда тіркеліп алыңыздар. Достар, өте арзан баға негізі. 3.000 теңге. 3.000 теңгеге сіз мынандай нәрсе аласыздар. Жетіспеушілікті көп естеймін дейді. Ну вот. Күйеуім үшін қаржы жоспар құрса бола ма дейді. Жоқ, болмайды. Ол мынандай секілді ғой. Ешқашан біреу үшін жасамаңыздаршы өтініш. Балам үшін жасасам бола ма, күйеуім үшін жасасам бола ма, ата-анам үшін жасасам бола ма. Жоқ, болмайды. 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 Өйткені қараңызшы. Сіз өзіңіздің күйеуіңіздің тамағын жесеңіз, күйеуіңіздің қарны тояды ма, сіздің қарныңыз тояды ма? Әрине, сіздің қарныңыз тояды, күйеуіңіз аш қалады. Оның пайдасы болмайды деген сөз. Эфир сақталады, достар, иншалла. Менде жалқаулық дейді. Ну вот, бұныңызды кедергі. Сол жалқаулықтан арылу керек. Ал жалқаулықтан арылу үшін ең қарапайым жолы, мен не үшін өмір сүремін деген сұраққа жауап беру керек. Оған сұраққа жауап бере алмасаңыз қиын, жалқаулық ұстай береді. Немесе мен не үшін мына жұмыс жасауым керек, не үшін мен жұмысқа барамын деген сұраққа жауап беруіңіз керек. Менің өмірдегі миссиям не? Оны сіз 90 күн марафонның 2-ші дистанциясында табасыз. Медитация жасағанда ер адам сыртта ақша келіп тұрды, бірақ ішке кірген жоқ. Но бұл көріңіз ба, сіздің ішкі жан дүниеңіз ақшаның келгенін, ішкі жан дүниеңіздің бір бөлшегі ақшаның келгенін қаламай тұр, қабылдамай тұр. Ондай блок менде де болған. Мысалы, менің айлығым, білесіздер, 130 мың болған мұғалім кезінде. Кейін жаймен 5 есе өсті, 7 есе өсті, 20 есе өсті. Сол кезде менде тамағымда бір нәрсе пайда болды. Жұтайын десең, бір жұтылмайды. Қақырып түкірейін десең, не шықпайды. Сөйтсем, мына маған келіп атқан ақша ағымын қабылдай алмайды екен мен. 130 мыңмен салыстырғанда, мына қазіргі сол кездегі 10 есе болып келіп атқан ақшаны салыстырмалы түрде енді көп ақша ғой. Бірақ соны мен қабылдай алмайды екенмін да. Түсініңіз бе? Сол жаңа сіз айтпақшы. Келіп атқан ақшаны сіз қабылдай алмайсыз. Құдай сізге беріп жатыр, бірақ қабылдай алмайсыз. Сосын мен оны түпкі себебін анықтап трансформацияладым. Қазір есімде жоқ. Ол жасық шақта болып шықты. Жасық шақта бір ситуация болып шықты. Есіме түсті. Енді ұзақ қазір айтатын болсам, сондықтан айтпай қояйын. Ол менде болды, 10-ші класта болды ол ситуация. Сол кезде сондай блок мына жерде орнатылған екен. Осындай, достар. Кейін кетті. Сол медитациядан кейін кетті мына тамағымдағы кедергі. Мен сіздің үлкен тренер ұстаз болуыңызды қалаймын. Әмин. Людинов или Сайдмұратов сияқты. Олар сияқты мен болмаймын да негізінде. Өйткені олардың өздерінің жолы бар, өздерінің рельсі бар, тағдыры бар. Бірақ дегенмен олармен салыстырған үшін рахмет. Солардың деңгейіне жет деп атсыз ғой, рахмет ол үшін. Үйдегі аналарға қандай бизнес идея тастай аласыз? Бизнес идеялар өте көп, бірақ
дәл сіз үшін мен білмеймін қандай тура келеді. Өйткені сіздің өзіңіздің психотипіңіз бар, өзіңіздің қағидаларыңыз бар, өзіңіздің таракандарыңыз бар, өзіңіздің мінез құлқыңыз бар. Сондықтан мына үйде отырған анаға келген нәрсе, мына үйде отырған анаға келмеуі мүмкін. Түсініңіз ба? Сондықтан ең бірінші сіз өзіңізді зерттеуіңіз керек, өзіңізді тануыңыз керек. Түсініңіз ба? Содан бастағаныңыз дұрыс. Содан кейін барып сіз өзіңізді толық танығаннан кейін, иә, қолыңыздан не келеді, нені жақсы көресіз, болашақ арманыңыз қандай, миссияңыз қандай деген дүниенің жауабын білгеннен кейін барып сіз кәсіпті бастасаңыз болады, немесе табыс көздерін ашсаңыз тапсаңыз болады. Өйткені сіз бастайсыз, 3 ай, 4 ай, 6 ай жасауыңыз мүмкін, сосын тастап кетесіз. Неге? Өйткені ол сіздікі болмауы мүмкін. Түсіндіралым ба? Сондықтан мен ең жақсы көретін қағидам әсте-әсте және ұзағынан болған. Әсте-әсте ұзағынан болған, әсте-әсте ұзағынан болған. Мысалы қараңызшы, тамшы тасты тесет дейді. Ол тамшы жаңағыдай мынау тасты су болғаннан теспейді. Ол негізі су тесе алмайды, бірақ ол тұрақты түрде ұзағынан там отырғаннан тасты тесіп шығады. Мен бір ұстазыма айтатын едім, жұмысты қайта-қайта ауыстырған адамның жұмысында береке болмайды деп. Берекелі жұмыс бір жұмысты тұрақты түрде жасағанда болады дейді. Ал сіз білмейсіз ғой қазір. Сіз біреуін бастайсыз. Ол ертең ме кеш пе сіздікі болмаса, оны тастайсыз. Қызық болмайды сізге. Сосын оның берекесі болмайды. Сондықтан құрметті достар, құлақтарыңызға алтын сырға деп айтпай-ақ қояйын. Жақсылап тұрып, ескеріп, естеріңізде сақтап алыңыздар. Ең алдымен өзгеріс өзіңізді зерттеуден басталады. Өзіңізді танудан басталады. Миллион ақша табу дейміз бе, әлде миллионер болу дейміз бе, бай болу дейміз бе, өзіңізді танудан басталады. Өзіңізді танымайынша барлығы уақытша. Уақытша. Мысалы, Стив Джобсты алыңызшы, ол миллиардер болды. Білесіз бе, ол басында немен айналысты? Басында ол шығыс философиясымен айналысты. Жаңалық университетке барып келіп жүрді. Неге? Өйткені ол өзін таныды бірінші. Содан кейін барып түсінді, менің жолым адамзатты технологиямен таңғалдыру деді. Мен соған жетті. Сондықтан сіз өзіңіздің рилсіңізді білуіңіз керек. Не дейміз, мынау осы рилсті білу керек, осы өзіңіздің рилсіңізді. Чехол ма? Телефон чехол, мынау S10-ның чехолы. Сіздің өзіңіздің қабыңыз бар ғой, чехолыңыз, білуіңіз, табуыңыз керек қой. Немесе, не дейміз, батырлардың өзінің орысша айтқанда доспехи дейді ғой, сондай дүниесі болған. Сол нәрсе оны соғыста әр түрлі оқтардан қорғаған, жеңіске жетуге көмектескен. Сол секілді сіздің өзіңізге киетін доспехи дейміз, ол табуыңыз керек. Ал оны табу үшін бірінші өзіңізді зерттеуіңіз керек та. Мен кіммін өзі? Мен не үшін келдім мына өмірге? Ал соған ең жақсы көмектесетін құрал сол 11 жылдық тәжірибенің жемісі 90 күндік онлайн курс. Сол жерге мен әдемілеп тұрып сізге берем. Шайнап береміз. Сізге тек қана соның дәмін татып, жұтып, қорытып, ары қарай қимылдау керек. Миллион 750 мыңның сабағын алып жатырмыз дейді. Кімнен алып жатсыз? Ағзиба ханым, сіз біздің қатысушысыз ғой. Алла берекесін берсін. Рахмет біздің сабағымызды сөйтіп алғаныңыз үшін. Сәлеметсіз бе? Ертең эфиріне шейде рахмет. Сағат 11-де Астана уақыты бойынша. Мен депозитте ақша жинап жатырмын. Алған дзи тасын күйеуім машина алғысы келеді. Мен өзіме жинағым келеді болашағыма. Ақша кімдікі? Сіздікі ма? Күйеуіңіздікі ма? Ақша сіздікі болатын болса, күйеуіңізге бермеңіз. Машина алсаңыз, өзіңізге машина алыңыз.
өкінбейсіздер дейді, дұрыс. Түйіске шығу үшін күнде-күнде қайта-қайта месяц жасай беру керек па дейді. Иә, күнде бір екі рет, үш рет жасап, алмен сан қоу керек, одан кейін сапа келеді. Мысалы, мен бірінші кездері түйіспен жұмыс жасаған кезде күніне 5 рет әрекет жасадым. Тың жерге барып отырамын, байланысқа шығуға тырысамын, болмайды. Бірінші күн болмайды, екінші күн болмайды. Үшінші күні ғана байланысқа шығатын мен. Дәлірек айтқанда, байланысқа шыққан мен өзім сезе бастайын байланысқа шыққан. Сондықтан жаңағыдай бұл әсте-әсте болатын нәрсе. Ақша берекелі болу үшін не айтуға болады дейді. Не айтуға болады? Мен білмеймін не айтуға болатын. Бірақ дұғаны білем. Мынандай дұға бар. YouTube-қа теріп көріңіз. Молитва богатство деген арабша айтылады. Соны жаттасаңыз болады. Тек бір айлық курсы декреттегі аналарға көмегі бар ма дейді? Әрине бар. Нұрсұлтанға келмес бі? Барамыз бұл аласа. Халықтан арылуға бола ма? Болады. Рахмет, тілегіңізде күміс алқа, алтын алқа елдеріне жеңілдік бола ма дейді. Жеңілдік береміз. 17,5 орны 15,000-ға қатысыласыз. Фокус сабағы қанша екен? Онлайн 5,000, офлайн 10,000. 8-ден 2,000 теңге жеңілдік. Түйсікпен жұмыс қалай болады? Түйсікпен жұмыс жасау бен болады. Арнайы өзінің қадамдары бар, механизм бар, соны үйретеміз курста. Мен бірден ақша сұрай алмаймын, сыйлықты үйрену үшін не істеу керек? Яғни өзің сыйлық алу үшін ба? Жақсы, өзіңізді сыйлық алу үшін жай ғана мысалы бір жұмысты қоясыз ғой, бір мақсат қоясыз ғой. Мысалы, бүгін мен мына жұмысты бітіремін дейсіз, да? Өзіңізге содан кейін сол жұмысты бітірген екен бір сыйлық арнап қойыңыз. Егер осы жұмысты бітірсең, мен сені кинотеатрға апарамын деп те өзіңізге айтасыз. Мен саған күшті бір балмұздақ алып беремін, мысалы, магнат балмұздақ алып беремін деп. Сіз сол жұмысты бітіресіз, сосын барып сыйлықты алып бересіз өзіңізге. Осы әсте-әсте үйренесіз. Ақшаны көп табатын ой идеялар келеді, бірақ кейін сусекенде басылады. Неге? Өйткені ол идеяларда сіз не үшін жүзеге асырғыңыз келеді, сол сіздікі болмауы мүмкін. Ол сыртқы шаблон болуы мүмкін. Ел жұрттың бәрі сөйтіп атыр, мен де сөйтейін деген. Сол кезде өзіңізбен шынайылық болмайды да, нәтижесінде ұшып кетеді. Шабытыңыз ұшып кетеді. Бизнесті қарыздан толық құтылып бастаған жөн бе, әлде кейін құтылса бола ма дейді. Бұл анауда, мынауда дұрыс деп айта алмаймын. Қаласаңыз былай істесеңіз болады, қаласаңыз былай істесеңіз болады, қаласаңыз істемесеңіз болады. Бұл жерде сіз өзіңіздің жағдайыңызға қараңыз. Жалпы, егер менің субъективті пікірім, бизнесті бастаңыз, кәсіпті бастаңыз, бірақ әсте-әсте. Әсте-әсте аз ақшадан, тіпті нөлден бастаңыз. Бір жылда миллионер, үш жылда мультимиллионер болу мүмкін бе, және жоспарды қандай қылып құру керек дейді. Бір жылда болады, үш жылда да болады. Ол ең басы сізге ол не үшін керек, мәселе сода ғой. Ал миллионер болдық дейік сіз, не үшін миллионер болдыңыз, не үшін сізге керек сол атақ. Ал мультимиллионер болдыңыз, не үшін сізге ол керек. Сіз сол сұраққа жауап беріңіз, маңыздырақ. Чем миллионер болды? Бізде уақыт бар әлі, ер адамға деген сенімсіздіктен қалай арылса болады дейді. Ол үшін сіз ең бірінші әкеңізбен байланысы дұрыстаңыз. Әкеңізбен. Әкеңізге деген реніш болса, кешіріңіз. Немесе, әкеңізге деген бір жек көру сезімдер болса, алып тастаңыз.
Алан болсаңыз, бізге келіңіз, біз көмектесеміз. 90 күндік марафонда. Немесе жеке қабылдауға жазылыңыз. Бұны айттым. Мен біреу үшін, мен біреу ақша сұраса, беріп қоя беремін. Ал өзім біреудің ақша сұрай алмаймын дейді. Бұл сіздің сұрағыңыз ба, әлде ойыңыз ба? Жауап бердім. Бұл сұрақты қайта-қайта қойыпсыз ғой. Сәлеметсіз, мен пособияға документ өткізіп қойғанмын, 2 ай болды, жасалмай жатыр. Енді сұрақ қандай бұл жерде? Бауырын өтініп сұраса, кредит әперген жөн бе, қалай жоқ деуге болады? Жоқ. Керек емес. Әпермеңіз. Туыстық қарым-қатынасты, отбасылық қарым-қатынасты кредитпен, қарызбен, ақшамен шешуге тырыспаңыздар. Ол дұрыс емес. Одан айта, оған шығу жолын көрсетіңіз, айтып көрсетіңіз. Сен мүмкін басқа жолын іздеп көрсейші. Мына жолды көрсейші, мына тәсілді көрсейші. Ол кредит деген нәрсе анау ең соңғы орында тұру керек. Соңғы орында тұру керек. Депрессиядан арылу жолдары бар ма дейді. Депрессиядан арылу жолдары тек. Сізге ең оңай және жылдам жолы керек па? Ең оңай және жылдам жолы баняға түсесіз. Сөйтіп өзіңізге бір сыйлық аласыз. Бір ұйықтап тұрасыз да. Сөйтіп аппақ парақ алып. Мына сұраққа жауап іздейсіз. Мен мына өмірге не үшін келдім? Және ол үшін мен не істеп жатырмын? Және бүгінен бастап не істей аламын? Осы үш сұрақтың жауабын жазыңыз, тез құтыласыз. Омыржытамызда фокус тренингі болады. Мына нөмірге қазір осы нөмірді скриншот қып жасап алыңыз. 8-707-606-2357. Динара ханым WhatsApp-ы, осы WhatsApp-қа жазсаңыздар, толық ақпарат жібереміз. 8-ге дейін достар жеңілдік. Үлгеріңіздер жеңілдікпен қатысуға. Арасында осындай жарнама жібереміз. Ренжімеңіздер. Так, үй алу үшін не істеу керек? Ең бірінші, ол үй сізге не үшін керек? Соны біліңіз керек. Және ол үйді сіз өзіңіз үшін аласыз ба, әлде біреу үшін алайын деп жатсыз ба? Біреу үшін алайын деп жатқан болсаңыз, ол дұрыс емес. Өзіңіз үшін алуыңыз керек. Және не үшін алайын деп жатсыз? Екіншіден, қандай? Қай районнан, қай қаладан, қай көшеден, қандай квадратура, қай этаждан? Соның бәрін сіз жазып шығыңыз керек, білуіңіз керек. Үшінші этап, түйсікке бұйымды жасап тапсыру болды. Ертемен кешпе, сіз сол үйге қол жетсіз. Мен осы механизм арқылы мен, білесіз бе, неше айда қол жеткіздім. 7 айда Алматының, енді сіздерге сабақ болсын айтып отырмын, 7 айда мен 3 бөлмелі үйге қол жеткіздім. Қаржы жоспарды сонда отбасы мүшелері жеке-жеке жасау керек па дейді. Бірінші, өзіңіз жасауды үйреніңіз. Егер бюджет ортақ болатын болса, онда ортақ қып жасайсыздар. Бірінші, өзіңіз жасаңыз, одан кейін ортақ бюджет қып жасасаңыздар болады. Қалай тез өзгеруге болады? Негізінде өзгеріс адамда күнде болады. Қаласаңыз да қаламасаңыз да. Бірақ адам не жоғары қарай өзгереді, не төмен қарай өзгереді. Не деградация, не прогресс. Екеуінің біреуі. Сондықтан сіз өзіңізге сұрақ қойыңыз керек. Мен қазір жоғары өзгеріп жатырмын ба, әлде төмен өзгеріп жатырмын ба? Егер төмен өзгеріп жатсам, оған не септігі жасап жатыр менің төмен, яғни деградацияға өзгеруіме? Ашуыма, жалқаулық па, білімсіздік па, жалғыздық па? Түсіндіңіз ба? Соны тапқаннан кейін соны өзгертесіз да, и сұрақ қоясыз. Енді менде прогресс болып, жоғары өзгеруім үшін не істеуім керек? Олай
айтады түйсігіңіз, тайм менеджментті қолға ал, ұстаз тап, біліміңді жоғарылат и так далее дейді ғой орысша айтқанда. Медитация аудиосын сатып алуға бола ма дейді? Қандай медитацияның аудиосы? Медитациялар көп қой бізде. Жалпы сатуға болады, 5 мың теңге тұрады бір медитация. Әр медитация 5 мың теңге төлегенше, 10-нан астам медитациясы бар курсы қатсаңыз дұрыс емес пе? Бір айдың өзінде 10-нан астам медитация береміз. Сонда 3 айда сіз 60-тай медитация аласыз. 60 медитацияны сіз 5 мыңға көбейтсеңіз қанша болады? Так, 3 миллион теңге болады ма? 60 көбейту 5 мың. 300 мың теңге болады. Сонда сіз 45 мың теңге, 300 мың теңге құр медитацияларын өзің сатып аласыз. Үйді қалай тез сатып, салып болуға болады дейді. Қимылдау керек. Қимылдау керек. Менде жылқылық пен білімсіздік дейді. Аха, мына кедергілер шығып жатыр. Так. Тамағым қайта қызарып кете береді. Енді ол теріге байланысты ғой. Теріге байланысты аурулар, бұл енді психосоматика. Іштегі негативті эмоциялардың сыртқа шықпай қалуы. Ашу ұза кек әдетте сол. Қарыз бермегендерді қалай кешірсе болады, қанша кесесінде тұрады қадалып дейді. Сіз оларды кешіру үшін оны алдында бір сабақтарды айтқан мен. Мысалы, сізге қарыз, я? Сол сізге қарыз адам не затқа мұқтаж? Махаббатқа ма, мейірімге ма, әлде отбасылық қарым қатынасқа ма? Соны ойыңызбен құрастырып, соны 100 еселеп, ойыңызбен жібересіз ана кісіге. Яғни, сыйлық ретінде жібересіз. Бір қызығы, мүмкін 3 күннің ішінде, мүмкін 1 аптаның ішінде, мүмкін 1 айдың ішінде жаңағы сізге қарызы бар адам сіз күтпеген жерден қарызын әкеп береді. Солай. Мен біреуін ақша сұрай алмаймын. Оны айттым, сізге не істеу керек екен. Так, нумерология жайлы пікіріңіз дейді. Нумерология жайлы мен пікірімді айтып өткен сабақтарда алмасақ, нумерология жайлы деп теріңіз YouTube-қа шығады. Марафонға қатысыңыздар, керемет, бәрін сол марафоннан табасыздар. Дұрыс айтады. Мұғалімдік жұмыстан кетіп бизнес бастағым келеді. 40 жастан мүмкін бе? Кеш емес пе дейді. Жоқ, кеш емес. 60 жастағы адамдар бастап жатыр. 70 жастағы адамдар бастап жатыр. 55 жастағы адамдар бастап жатыр. Мүмкін, бәрі мүмкін. Менің әкем мысалы 50 жасынан бастады. Өмір бойы жаңағы гидротехник болып өмір сүріп, жұмыс жасап келген. Агроном болды. Қазір мына өзінің кәсібі бар. Кеш емес, жерде кеш емес, достар. Ең бастысы параллельді бастау керек сізге. Бастапқы уақытта жұмысын жасай беріңіз, мұғалім бола беріңіз. Параллельді бастаңыз. Кейін сол параллельді жасатқан жұмысыңыз мұғалімдік қызметінен түсіп атқан табыстан жетіп көбейген кезде қош сау бол дейсіз мектепке. Рахмет сіздерге. Мейірім махаббатпен жібересіз де сөйтіп өзіңіздің кәсібіңізді дөңгелете бересіз. Күшті түсіндірдіңіз, рахмет. Қатысам марафонға құдай қаласа. Дұрыс шешім. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз, жеке қабылдауыңызда тек бір блокты шешіп шығамыз ба, әлде көп нәрсе ертесі? Жеке қабылдауға бір блокпен ғана келіңіздер. Бірнеше блок шешуге жетпейді уақыттарыңыз. Бір сағатта бір блок шеше аласыз. Жұмысқа кірсем көп адам маған жайсын дейді. Онда ол сіздің жұмысыңыз емес. Ер адамға деген сенімсіздіктен қалай арылсам болады айтып өттім. Алмас мырза, сізге рахметіңіз болсын. Сабақтарыңыз көмектесіп жатыр. Амин. Так, өте дұрыс айттыңыз дейді. Қанат мырза айтам, өкінбейсіз қатысыңыз дейді. Аха. Так, мен табысты көбейтудің жолын іздеп едім. Нақтырақ ойлап едім. Сіздің видеоларыңызға жолықтырды. Бұл түйсік па дейді?
Иә, түйсік. Аллаға шүкір, түйсік туралы құнды ақпараттарды алып жатырмын. Берекесін арттырсын, бершін. Ер адамға деген сенімсіздіктен қалай арылса болады, айтып өттім. Медитация мен визуализация айырмашылығы. Медитация кезінде түк ойламай отыру керек па дейді. Негізі екеуі бір нәрсе. Медитацияда, визуализацияда екеуі бір нәрсе, екеуі бір функцияны атқарады. Медитацияның әдіс тәсілдері көп. Соның бірі осы визуализация арқылы жасау. Түсініңіз бе? Марафоннан өте көп ақпарат алудамыз дейді. Алла берекесін берсін. Қай топтансыз, Айгерім? Офишал. Бұдан өзге тосыңын марафон бола ма? Иә. Бізде келесі 41-ші топ 15-ші тамызда басталады. Тіркеліп үлгеріңіздер. Тіркелу басталды. Жыл сұрай Сбербанкпен үй алу жайы айтасыз ба дейді. Жалпы иә, онымен үй алуыңызға болады. Үй алуға болады. Ең басты ол жерде сіз таңдай аласыз ба, таңдай алмайсыз ба? Сол да, мысалы сіз қаланың ортасынан мен мына үйді аламын деп айта алмайсыз. Ол жерде жыл сұрай Сбербанктың өзінің үйлерін аласыз. Сол ғана болмаса, қалған бәрі жалпы жүйе жақсы жүйе, оның жүйесі жақсы. Оның сізге жыл сайын 20% ақша береді мемлекет. Иә, Алматыдамын. Медитацияда түк ойламау мүмкін емес. Ойларыңызды, то есть фокусты өзіңізге, ішкі жаныңызға аударасыз. Сол кезде сіз ішкі жан дүниеңізбен байланысқа шыға бастайсыз. Түйсікпен байланыс құру ол әсте-әсте болады, бірден болмайды. Мен курстарға қатыса алмаймын, ақшам жоқ, неге десеңіз, ақшам жоқ, сатып алатын дейді. Ақша жинаңыз, табыңыз, іздеңіз. Бір зат сатыңыз, сатып алыңыз, сатыңыз. Бір кісі айтқан екен, есектің артын жусаң да ақша тап деп. Үй сату жайлы тоса марафонда айтыла ма? Үй сату жайлы айтылмайды, үй сатып алу жайлы айтамыз. Так, түйсіктің байланысқа шыққанын қалай білуге болады дейді. Оның өткен видеоларымда бар. Түйсіктің байланысқа шығудың белгілері деген. 5 түрлі белгі береді, соны тыңдап көріңіз. Жұмысқа тұрақты болмай жүрмін, қайта-қайта шығарып жібереді дейді. Оны жайлы мен өткен сабақта айттым, соны қайталап көріңіз. Тосан марафонға ай сайын 17-500 теңгеге бола ма, бөліп-бөліп қатысқым келеді. Қорқыныш сезімдер бар, сол менің жұмысыма келер жасайды дейді. Иә, бөліп төлеуіңізге болады. Отбасылық қаржыны кім жинаған дұрыс? Ер адам жинаған дұрыс па? Және оған көмектесуге бола ма дейді. Жалпы ақша ер адамның қолында болғаны дұрыс. Егер ер адам сізге сеніп тапсырған болса, онда сіз жинай берсеңіз болады. Фокусты қаржылы блоктарды шешіп бересіздер ме дейді. Иә, шешіп бермейміз, шешіп беруге көмектесеміз. Яғни бағыт-бағдар береміз. Негізінде әр адам өзіндегі блокты өзі ғана шеше алады. Мен шеше алмаймын. Туысыңыз, бастығыңыз шеше алмайды. Өзіңіз шеше аласыз. Түсіндіңіз бе? Мен тек қана сізге айтып отырам қадамдарды. Былай істе, былай істе, былай істе. Өзіңіз жасап, өзіңіз шешесіз. Мен бүгіннен бастап, есеп-қисап жүргізе бастадым дейді. Бәрекелді. Пайызсыз расходтар жайлы не айтасыз? Ол шариғат бойынша болады. Бір реттік төлем ақымен деген, ол пайызсыз деуге бола ма? Мысалы, ЖК отау кезет дейді. Қараңыз, егер расходтар болса, яғни бөліп төлеу, ол шариғатта ешқандай қарама-қайшылық жоқ. Сондықтан болады. 8-ге дейін 3000 теңге аударасыз. 2000 теңге ол жеңілдік. Яғни 5000 теңгеден 2000 теңге жеңілдік та 5000-нан 3000 теңге аударасыз. Т
Так, мен істейін десем, күйеуім қойшы дейді. Нені қойшы дейді? Манат деп дәл айттыңыз ғой, ол өзі қымбат тұрады обычный мороженойлардан, бірақ мен соны алғанда біреуге алғызатын едім сыйлық ретінде, значит мен қателесіппін, рахмет сізге, ура дейді. Мен жинаған ақшамды күйеуіме көрсетсем жаратылып кетеді, қалай көбейтуге болады дейді. Неше көрсетпей ақ қойыңыз, өзіңіз жинай беріңіз, не үшін көрсетесіз күйеуіңізге? Ал отбасыны қамтамасыз ету ол күйеуіңіздің міндеті, ол сіздің міндетіңіз емес. Ақшаны қалай үнемдеуге болады? Оны айттым өткен сабақта. Менің алдын ала жоспарланғаным болмайды. Үнемі неге? Ақша қиын келеді қолыма дейді. Онда сізде ақшалай блок бар деген сөз. Оны трансформациялау керек. Егер сізге ақша келіп жатса, немесе келмей жатса, келеді бірақ келуінен кетуі көп болып жатса, біліңіз онда ақшамен проблема бар. Ақшамен сізде шынменде проблема бар. Соны шешу керек. Бізде уақыт кеп қатты, достар. Бір сұраққа жауап берейін. Мен ойымша, мен бәрін үйреніп оқып алсам, сіздің марафонымды сізден асып кететін сияқтымын. Бұл дұрыс па дейді? Дұрыс. Дұрыс. Асып кетесіз бе, кетпейсіз бе, маған бәрібір, шыны керек. Ең бастысы өзіңіз үшін жасаңыз оны. Өзіңіз үшін оқыңыз. Біреуге дәлелдеу үшін, біреуден асып түсу үшін емес. Сонда берекелі болады. Нәтижелі болады. Жасса, Алла берекесін берсін. Құдаласа, ертеңгі ашық вебинарда кездескенше, ашық вебинар ол менің YouTube каналымда болады. Сондықтан YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Алмас Ақын деп подписаться және қоңырау шалына басып қойыңыздар. Егер қоңырау шалына бассаңыздар, сіздерге уведомление келеді. Алмас Ақын байланысқа шықты деп. Сол кезде бірден менің ашық вебинарымды көре аласыздар, достар. Сіздер бұл Алмас Ақын, ұстаз психолог, қаржы экономист. Бұласа 11 тамызда Фокс тренингте күтемін. 15 тамызда 90 онлайн курста күтемін. Ертең ашық вебинарда күтемін, сағат 11-де Астана уақыты бойынша. Кездескенше сау саламатта болыңыздар. Алла екі дүниенің бақытын, екі дүниенің байлығын, екі дүниенің берекесін нәсіп етсін. Барлықтарыңызды құшақтап, беттеріңізден сүйдім. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы.